Естеріңізге түсіріңіздер, сіз не нәрсені күн сайын немесе апта сайын жасайсыз, және ол бірдей болып қайталанады. Мысалы, тамақ ішкеннен кейін кофе ішу, тұрғаннан кейін әлеуметтік желілерді тексеру, кешке үйге келіп теледидар көру, осының бәрі әдеттер болып саналады. Әдеттер сіздің өміріңізге айтарлықтай әсер етеді. Бұл сіз ойлағаннан гөрі қатты әсерін тигізеді. Ғалымдардың зерттеулері көрсеткендей, сіздің өміріңізде істейтін нәрселеріңіздің 40% әдеттеріңізге байланысты. Бүгін біз әдеттер туралы сөйлесеміз. Әдеттерді қалай қалыптастыру керек және жаман әдеттерден қалай арылуға болатын бүгінгі бейнеде айтып берем. Ол үшін бізге Чарльз Дахиктің «Сила привычки» деген кітабы көмектеседі. Біріншіден, әдеттің қалай жұмыс істейтіні туралы айтам. Біздің әрбір әдетіміз бір реттілікпен жұмыс істейді. Ол 3 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең ол белгі. Белгі арқылы біз іске көшеміз. Мысалы, біз теледидар көреміз. Ол бір белгіден басталады. Ол белгі үйге шаршап келу. Демалып алайын деп ойлайсыз да теледидардың алдына отырасыз. Және бірнеше сағатыңызды өткіздіріп алғаныңызды байқайсыз. Үшінші кезең сіз әдет осыншалықты мықты болмайтын. Яғни бұл марапатталу. Сіз әдетті істеген жұмысыңызға марапатталасыз. Мысалы, теледидар көргеніңізге сәл демалып аласыз. Немесе теледидар көргеніңіздегі сезген көңіл күйіңіз. Немесе жұмыс істеуден қашу. Осыдан қорытынды. Біздің әрбір әдетіміз осы 3 кезеңнен тұрады. Қайталап өтейін. Белгі арқылы біз іске көшеміз, істеген ісіміз үшін марапатталамыз, және бұл тәуелділікті алып келеді. Оны бұзу өте қиынға соғады. Бірақ жаман әдеттен арылудың 2 жолы бар. Бірінші жолы ол ерік күші арқылы. Бұл өте қиын жол. Бұл тек қана өте қиын жағдай болғанда ғана болады. Сіз нақты әдеттен арыламын деп, және ешқашан бұл әдетке қайтып келмеймін деп айтасыз. Мысалы, темекі шегуді тоқтататын адамдар. Олардан кеудеден бір нәрсе тапқанда ғана, немесе олардың жақын темекі шегуден қайтыс болғанда ғана, олар темекі шегуді тоқтатады. Біз осылай болады деп күтіп отыра алмаймыз ғой енді. Енді, жаман әдеттен арылудың 2-ші жолы ол белгі мен марапатталуды қалдырып, әдетті істейтін істі өзгерту керек. Ал белгі мен марапатталуды қалдыру үшін біз түсінуіміз керек. Белгі не нәрсе болып табылады, және марапатыңыз не нәрсе болып табылады. Мысалы, сіз соткада ойын ойнауға көп уақыт жұмсайсыз. Өзіңізден сұраңыз. Сіз қандай жағдайда ұзақ соткада ойын ойнайсыз? Ойын ойнап жатқанда өзіңізді байқап көріңіз. Ойын ойнауға дейін сіз не істедіңіз? Сіз не туралы ойладыңыз? Не көрдіңіз? Немесе не сездіңіз? Бұл сіздің белгіңіз болады. Келесі қадамыңыз ол марапатыңызды анықтау. Сіз ойынды ұйқыңызды ашу үшін, немесе демалу үшін, немесе жаман ойлардан қашу үшін ойнайсыз. Үшінші қадам ол әдетті ісіңізді өзгерту. Мысалы алайық, сіз түскі тамақ ішкеннен кейін ойын ойнайсыз. Сосын ұйқыңыз келеді. Ұйқыңызды ашу үшін және жұмыстарыңызға тез қайта оралу үшін 15 минут ойын көмектеседі деп ойлайсыз. Келесі рет ойын ойнағанды жаттығу жасаумен алмастырыңыз. Ол бірнеше рет отырып тұру болуы мүмкін, немесе бірнеше рет отжимания жасау болуы мүмкін. Соның арқасында сіз ұйқыңызды ашасыз және жұмыстарыңызға тез ораласыз. Осы жаман әдетті жақсы әдетке алмастыру туралы Уолтон мен Шенк деген ғалымдар 2006 жылы 30 студентті жинап бір зерттеу жүргізді. 30 студентке ақшаға сауаттылықпен қарауға тапсырды. 30 студент ақшаға сауаттылықпен ғана қарай қоймай, олар дұрыс тамақтана бастады және машықтана бастады. Олардың вуздағы бағалары көтерілді. Ал қазір мен пайдалы әдеттерді қалай қалыптастыру керек екені туралы айтып берем. Бұл жаман әдеттен арылудан қарағанда оңай. Егер сіз таңертең жүгіргіңіз келсе, онда бір белгі таңдаңыз. Мысалы, белгі жүгіруге арналған киімдер ұйықтайтын жеріңіздің қасында тұруы, ал марапатыңызға түскі асқа тәттілер тұтыну, немесе километрлерді санау. Бірақ қазір қыста жүгіруден гөрі жазда жүгірген дұрыс болады. Бастысы, марапат сізге бақыт сезімін әкелуі керек. Бұның бәрі бірден бола қоймайды. Бұл керемет сезімді күту керек. Бұл қалыпты жағдай. Мысалға алайық, сіз спортзалға барасыз және бірінші күндері ол қызықсыз және сізді шаршатады. Сосын бірнеше күннен кейін бірақ сізге бір күшті сезімді әкеледі. Бұл эндорфиннің бөлінуіне байланысты. Ал өзімен өзі ләззат алып келмейтін нәрселерді қалай әдетке айналдыруға болады? Мысалы, 30 минут кітап оқу көбінесе адамдарға ол қызықсыз болып көрінеді. Үстідегі айтылған әдістен бөлек бір шындықты айтайын. Ойлап көріңізші, сіз дәрігерге бардыңыз. Сізге айтты, сіз ауырып жатырсыз, бірақ
байсалды ештеңе жоқ деп айтады. Және сізге ащы дәрі береді. Сіз сол ащы дәріні ішпей қоймайсыз ғой? Себебі білесіз, ол дәрі сізге ауруды жоюға көмектеседі. Және сіздің өміріңіздің сапасын көтереді. Бұл дәл сол кітап оқу сияқты. Барлық пайдалы әдеттер дәл сол осы ащы дәрі сияқты. Олар пайдалы, бірақ қызықсыз. Қиын болып көрінетін пайдалы нәрсені істеу үшін оның қалай істейтінін түсіну керек. Тоқтаңыздар, сөндірмеңіздер. Егер сіз бейнедегі бір әдісті қолданып, ол әдіс сізге көмектессе, онда осы бейненің астына сізге қай әдіс, қай жерде көмектескенін айтыңыз, пікір қалдырыңыз. Сосын осындай пайдалы бейнелер ары қарай шыға берсін десеңіз, онда мені арнама жазылыңыз. Лайк басып, жақындарыңызбен бөлісіңіз.